Биыл таныстырылатын iPhone 15-тің екі жаңа моделі толығымен батырмасыз шығарылуы мүмкін. Мұндай болжамды танымал сарапшы Минчи Куо жасап отыр. Оның мәліметтеріне сүйенсек, корпустың шеттеріндегі әдеттегі дыбыс деңгейі мен қуат батырмалары басу сезімін имитациялайтын тактильді кері байланысы бар панельмен алмастырылады. Ол үшін Apple смартфонға экранды түрткен кезде дірілге жауап беретін қосымша Tactic Engine модульдерін орнатады. Pro модельдерінде мұндай модульдердің саны бірден 3-ке дейін артады, олар корпустың жоғарғы жағында орналастырылады. Сарапшы батырмасыз дизайн және фирмалық лайтинг қысқышынан USB-C-ге ауысу келесі жылғы iPhone-дардың негізгі ерекшеліктері болмақ дейді. Бұл ноу-хау алғаш iPhone 15 Pro және 15 Pro Max-қа орнатылады. Tesla компаниясы қауіпсіздік белдіктеріндегі ақауларға байланысты ақш нарығында 24 мыңнан астам Model 3 электромобильдерін қайтарып алады. Мәселе мынада: 2017-2022 жылдар аралығында ақшта шығарылған кейбір Tesla Model 3 электромобильдерінің сол жақ қауіпсіздік белдігінің ілгегі екінші қатардағы орталық қауіпсіздік белдігін бекіту дұрыс жиналмаған болуы мүмкін. Дереккөз бұл мәселе зауыттық ақау емес екенін айтады, өйткені ол Model 3 иелері қызмет көрсету орталықтарына барғаннан кейін ғана пайда болған. Tesla-ның ұлттық жол қауіпсіздік басқармасына берген есебіне сәйкес, компания техниктері қауіпсіздік белдіктерін бекіту алдыңғы қызмет көрсетуден кейін дұрыс жиналмағанына назар аударды. Айта кетейік, компания Model 3-те қауіпсіздік белдіктерін дұрыс жинамауға себеп болған бірде-бір жол көлік оқиғасы тіркелмегенін атап өтті. Қытайлық Xiaomi компаниясы жаңа Redmi Note 12 смартфондарын жариялағаннан соң Book Air 13 миниатюралық ультра жұқа ноутбугін көпшілік назарына ұсынды. Оның аппараттық негізі 12-ші буындағы Intel Core процессорлары болды. Xiaomi Book Air 13 2880-де 1800 пиксель ажыратымдылығын және 16-да 10 ара қатынасын қолдайды. 13.3 дюймдік OLED дисплеймен жабдықталған. Экранды механикалық зақымданудан Corning Gorilla Glass 3 әйнегі қорғайды. Қауіпсіздік әйнегі маңызды элемент болып табылады, өйткені ноутбуктың жоғары қақпағы 360 градусқа ашылып, құрылғыны планшетке айналдырады. Жаңа Xiaomi Core i7 және Core i5 процессорлары аясында екі нұсқада сатылады. Ақылды құрылғыға 16 ГБ оперативті жады орнатылған. Xiaomi Book Air 13 қалыңдығы небәрі 12 мм және салмағы 1,2 кг болатын ақ түсті корпуста жасалған. Қытайда жаңа ноутбуктың бағасы $750 долардан басталады.